Үйдегі мамыражай қалыпты базардағы нарық бұзбас үшін Шымкент билігі тағы да азық-түлік жәрмеңкесін ұйымдастырды. Әл-Фараби ауданының әкімдігі мұрындық болған шара Тәуелсіздік саябағында өтті. Облыс орталығына базарлықтар түркістандықтар мен ордабасылықтар ала келді. Ақсукент төңірегінде жеремген диқандарда қарап қалған жоқ. Көкөніс, жеміс, қазан болар шақта шымкенттіктерді ерекше қуантты. Халық қысқамын жасап, керектісін көтерме бағамен көтере кетті. Еңбек адамдары қалалықтарға қой, сиыр, жылқы еттерін нарықтағы бағадан арзан етіп сатты. Сондай-ақ тұрмыстық заттар, көкөніс, бақша дақылдары, жеміс-жидектер де жұртшылыққа молынан ұсынылды. Азық-түлік өнімдерінің ендігі жәрмеңкесі қазан айының 11 күні өтеді. Оған Бәйдібек, Төлеби, Сайрам, Қазығұрт аудандарының диқандары қатысады деп күтілуде. Өзіміздің жеке шаруашылығымыз бар. Мына дача деген жерде 50 жерім бар балам. Қызыл әскерде балдарым бар. Олар өнім жеткізеді. Солардың жаңағы осы жерде әкеліп осы ярмаркаға сатып жатырмыз. Базардағы бағадан 10-15% арзан және бірінші қолдан да. Бұл жерде жеке шаруашылығы өздері өндіріп, өндіруші өздері кеп арзан сатып жатыр.